Сәлем, Даму Күйөз арнасының көрермендері! Бүгін сендерге күлкілі сұрақтар қоятын боламын. Ол сұрақтарға «иә» немесе «жоқ» деп жауап беретін боласыңдар. Видеоны қарамастан алдын каналға тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып өт. Ал ендеше, кеттік. Сен үйіңе қайтар жолда адасып қалған кезің болды ма? Иә, жоқ. Сен тәтті түсіңді ары қарай жалғастыру үшін қайтадан ұйықтағансың ба? Иә немесе жоқ. Сен кетіп бара жатып, бір затқа соғылып қалған кезің болды ма? Иә немесе жоқ. Сен бос тұрған стақанның ішінде су бар деп ойлап ішкен кезің болды ма? Иә немесе жоқ. Сен байқамай әжетхананы шатастырып кіріп кеткен кезің болды ма? Иә немесе жоқ. Сен жаңадан танысқан адамның атын таныса салып ұмытып қалған кезің болды ма? Иә немесе жоқ. Сен шалбарыңды киіп алып, үстіңде байқамаған кезің болды ма? Иә немесе жоқ. Сен көлігіңді құлыптап, машинаның ішінде ұмытқансың ба? Иә немесе жоқ. Сен басқа адамның көлігін шатастырып, есігін ашқансың ба? Иә немесе жоқ. Сен тамақ шайнап жатқанда тіліңді байқамай тістеп алғансың ба? Иә немесе жоқ. Осымен біздің иә, жоқ күлкілі сұрақтарымыз аяқталды. Қай сұрақ саған өте күлкілі болды, сол сұрақты комментарийға жазып өт. Келесі кездескенше сау бол!